Ассалаумағалейкум, арнамыздың құрметті қымбаттылары. Қазақстандағы және әлемдегі болып жатқан ең соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписаться бауырын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Егер сіз жазылған болсаңыз, онда біз бастадық. Түзу сөйлеуді білмейді. Белгілі ақын Жүрсін Ерман туралы жазды. Ақын Мұхтар Ниязов айтыстағы әкесі Жүрсін Ерман туралы жазды деп хабарлайды Өзгеріс инфо. Ол ақынның қисық сөйлегенін кезін есіне алды. Жүрсін аға ауырып қалғаннан кейін арбадан аяқ көтеріп, аздап таяққа сүйеніп, жүріп жүрген кезінде бір айтысқа бірге бардық. Қай облыс екені нақты есімде жоқ. Айтыс өтетін сарайға кіре берісте бір кісілер жолығып қалып, сәл темекі шегіп, аялдап тұрған. Іштерінен бір кісі, «Жеке, денсаулық қалай? Аяқ жақсы ма?» деп еді. Бұл кісі түзу сөйлей ма? Шүкір, жаман емес. Бірақ адам арманына толық жету үшін екі аяқ аздық етеді екен, деді. Ана кісінің ойында ештеңе жоқ. Төрт аяқ дұрыс па? Сонда десе, жекең, төрт аяқ болса, мал болып кетесің ғой. Үшеуі дұрыс қой. Сол, екі аяқ, бір таяқ, деп ішке қарай кетіп бара жатыр. Ол кісілерде қыран топан күлген күйі қалып кетті, деді ол. Желі қолданушылары түрлі пікір білдіріп, ақынның тапқырлығына риза болды. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.